بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، كالمبتدعة والمشركين والصعافقة والحزبيين والحدادية الطاعنين. وأصلي وأسلم على سيد ولد آدم أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بارك الله فيكم باورلار. بوغن سيلر من برغي امام ربيع ابن هادي المدخلي دن حفظه الله، ذم التعصب يعني سوغلجن فاناتيزم نمسي فاناتيزم ده سوغو اتا تقليدتين جاني سوخر ايرودين بر آدمنن سوزمن اوينا قاتب قالودان قايتاراتن كيريميت كتابشاسن اوخوده جالغاستاراتن بولامز. كيلب تختغن جرمس شيخ دم حفظه الله، تحذير الأئمة من التعصب. إمام داردن يعني بارمز بلتن تورد إمامنن تعصب دن قيتار ولارا أتا شيخ دم حفظه الله أرنغن جيكي تخرب بولاتن. سول تخرب إن شاء الله بغنغ سبخت تختلا كتسيك. بارك الله فيكم. شيخ سوزن بستاب حفظه الله تدا، وحذر من التعصب، وحذر من التعصب والتمذهب. الأئمة الأربعة أنفسهم رضوان الله عليهم، وكلامهم مدون في سجلات الإسلام ودواوينه، ولله الحمد ما عفى عليه الغبار وما نسج عليه العنكبوت. إنما هو باق حجة دامغة لمن يتعصبون للأئمة أو غيرهم، وقد حذروا أشد التحذير من التعصب. بارشامز بلتن دي بر مصحبا قاتب قلودان جني بر آدمنن أرتنان سوخر ألي سودين ونن سوزني قاتب قلب فانات تترلي يرودين باسخا يش بر آدمنن سوزني قرامستان تيك سوننغانا سوزن أردائم آلودان төрт имамның өзі қайтарды деді. Әр олардың сөздері Ридуанулахи алейхим ислам кітаптарында кеңінен әрі көп, өте көп түрде жазылып тарих беттерінде қалған деді. Олардың сөздеріне әлі шаң баспады, яғни ескіріп кеткен жоқ, оны әрдайым адамдар оқуда деді. Баракалафикум. Оның бетіне шан басып үлгермеді және оның үстінен өрмекші тор құрып үлгерген жоқ әлі дейді. Яғни ескі бір ешкімге керек емес бір кітаптардың ішінде емес, бәлкі маңызды болған кітаптардың ішінде адамдар оларды уақыттан уақытқа оқып келуде дейді. Баракалафикум. Әрі олардың сөздері, сондай-ақ олардың сөздері сол төрт имамға таасып қылатын, яғни олардың артынан фанатты түрде соқыр еретін әр бір соқыр еруші мұқаллитке, мұтаасыпқа қарсы оны тас талқан ететін, оның ұстанымын, оның соқыр ілесуін тас талқан ететін оған қарсы құжат болып келуде дейді. Баракалафикум. Расында олар وقد حذروا أشد التحذير من التعصب. تعصب تنوتي قد تقايتار دديدة. تعصب تن ترد إمامنن بارلغة وتي قد تقايتار بكت دديدة. هذا التعصب الذي أدى بكثير منهم إلى رد النصوص الصريحة الواضحة من كتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام. من يوصف فاناتيزم سوخر اليسو ولاردن سول مسخبتا جرب мазхабтан шықпайтындардың тек бір мазхабты ғана ұстанып алып басқа мазхабтардың ешбірі дұрыс емес дейтіндердің көбісі сол мазхабқа жәрдемдесу, сол мазхабты дұрыс деп ақтап алу жолында көптеген Құранның анық аяттары мен ашық хадистерді, сахих хадистерді неғылды дейді, жоққа шығарды немесе оны бұрмалады дейді. Баракалафикум. Сондықтан кезінде айтатын болған, біздің мазхабымызға қарсы келген кез келген хадис немесе аят не ол мансух дейді, яғни үкімі жойылған, не ол мағынасы басқа, яғни муауал. Баракалафикум. Дәл сол сияқты.
қазіргі таңда сол өздерін ақиқаттамыз деп жүрген мына ашарилер мен матрудилердің ұстанымдары да осы. Кез келген олардың сол исім сипат бабында олардың ұстанымына қарсы келетін не аят, не хадис, ол не мағынасы бұрмаланған. Баракалафикум. Мағынасы Аллах Тағаладан қалай келді, елшісі қалай айтты емес, мағынасы олар түсінетіндей мағынада екен да. Ал кезінде мазхабшылардың айтатыны, біздің мазхабқа қарсы келген кез келген аят немесе кез келген хадис ол мансух, яғни үкімі жойылған. Осылай айтатын болған. Осының барлығы неден келіп шығып жатыр? Әлбетте таассубтан, яғни фанатизмнен келіп шығып жатыр. Баракалла фикум. Шейхтің хафизаллаһ осы бапта айтқан сөзі аяқталды. Енді шейх, яғни қысқартуды қаласа керек, яғни имамдардың сөзін келтірмепті. Енді осы төрт имамның, имам Абу Ханифа, имам Малик, имам Шафии, имам Ахмад ибн Хамбал рахимахумуллах ажмаин, осы кісілердің таассубтан қайтарған сөздерін, алтынмен жазылып кеткен сондай бір құнды бағалы сөздерін сіздердің назарларыңызға ұсына кетсек. Баракалла фикум. Имам Абу Ханифа рахимахуллах баршамыз білетіндей біздің елдердегі мазхаб иесінің имамы, мазхабтың имамы. Сол кісі рахимахулла өзінің ерушілеріне айтады, яғни олардың ешбірі таассубтан, яғни олардың артына соқыр ілесуден, олардың сөзіне ғана қатып қалудан еш уақытта разы болмаған. Баракалла фикум. Сол үшін олар өзінен кейінгі шәкірттеріне, өзінен кейінгі мұсылмандарға өсиет етіп кеткен екен. Имам Абу Ханифа рахимахулла айтады, «Иза сахха аль-хадису фа хуа мазхаби», дейді. Менің мазхабым, егер бір хадис дұрыс болса, онда ол менің мазхабым, дейді. Яғни қашан хадис дұрыс болса, сахих болса, онда ол менің мазхабым, дейді. Мен сол сөзді айтамын, дейді. Яғни Имам Абу Ханифаның мазхабы не екен? Біз білетіндей мынау имамдар, молдалар көрсететіндей көптеген жерлерде сүннетке қарсы келіп қалатын Абу Ханифаның рахимахулла сөзі емес, бәлки Абу Ханифа не деп жатыр рахимахулла? Егер хадис сахих болса, онда ол менің мазхабым деп жатыр. Яғни сахих хадис ол Имам Абу Ханифаның мазхабы екен. Сондықтан қазіргі таңда сәләфилер, дұрыс сүннетке еретіндер, дұрыс хадистен ұстанатындар, сахих хадисті бүкіл имамның сөзінен жоғары қоятындар, олар шынымен де Абу Ханифаның және қалған үш имамның мазхабында екен. Өйткені олар айтып жатыр, егер хадис сахих болса, онда ол менің мазхабым деп айта бер, дейді. Бұл имам Абу Ханифаның сөзін Ибн Қойым рахимахуллах И'ламул Муаққиғин атты кітабында және Ибн Абидин Аль-Ханафи, ханафилердің үлкен имамы Ибн Абидин рахимахуллах өзінің хашиясында келтірген. Имам Ибн Қойымның рахимахуллах И'ламул Муаққиғин атты кітабы негізі осы таассубты, тақлидті емдеу бабында жазылған ең керемет құнды кітаптардың бірі болып табылады. Баракалла фикум. Сосын келесі бір сөзінде Имам Абу Ханифа рахимахуллах айтады, «Ла яхиллу ли ахадин ан юфтия би қаулина ма лам яалам мин айна қулнаху». Біздің сөзімізді қайдан алғанын білмей жатып, біз сөзімізді қайдан алғанын білмей жатып, біздің сөзімізбен ешбір адам фатуа беруі рұқсат етілмейді, деді. Көрдіңіздер ме? «Ла яхиллу ли ахадин» ешкімге рұқсат етілмейді, халал емес, рұқсат етілмейді, болмайды деп жатыр. Не нәрсе? «Ан юфтия би қаулина» біздің сөзімізбен фатуа беруі, дейді. Қашанға дейін? «Ма лам яалам мин айна қулнаху» біз ол сөзді қайдан алғанымызды білмегенше біздің сөзімізбен фатуа беру рұқсат етілмейді, деді. Біздің сөзіміз Құран сүннетке сай келе ме? Құран сүннеттен алынған ба? Егер соны көрген болса, онда фатуа бере берсін, дейді біздің сөзімізбен. Ал егер біздің сөзіміз Құран сүннетке негізделмесе, онда ол біздің сөзімізбен фатуа бере алмайды, оған рұқсат етілмейді. Біз оған адал етпейміз, деп жатыр. Кім егер фатуа беретін болса, Имам Абу Ханифаның сөзін зерттеместен Құран сүннетке сай келе ме,
сол нәрсенің байыбына бармастан имам Абу Ханифаның сөзімен фатуа беретін болса, ол харам нәрсе жасады. Өйткені ла яхиллу деп жатыр. Рұқсат бермейміз деп жатыр. Адал емес. Имам Абу Ханифа сізге рұқсат еткен жоқ екен. Қалай сіз енді имам Абу Ханифаның анық хадистерге қарсы келіп қалған кейбір сөздерін дұрыс деп сол үшін басқа адамдарды, сәләфилерді жау көріп, халыққа оларды жау қылып көрсетіп, Аллаһтың дінінде имам Абу Ханифа сізге рұқсат бермеген, Аллаһ тағала сізге білімсіз сөйлеуді рұқсат бермеген нәрсені сіз келесіз де соны дін етіп адамдарға көрсетесіз. Әлбетте бұл надандықтың үстінде құрылған надандық, әрі адасушылықтың үстінде құрылған адасушылық, Аллаһ сақтасын. Сосын тағы бір сөзі бар имам Абу Ханифаның рахимахуллаһ айтады: «Иза культу қаулан يخالف كتاب الله وخبر الرسول صلى الله عليه وسلم فاتركوا قولي». Егер де мен бір сөз айтсам дейді, ол сөз Аллах тағаланың кітабында келген аятқа және пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның хадисте де келген хабарына қарсы келетін болса, онда менің сөзімді лақтыра салыңдар дейді. Абу Ханиф айтып тұр, яғни бізге сендер ханафиміз дейсіңдер де ханафи мазхабын ұстанбайсыңдар деп. Иә, біз ханафиміз. Қандай ханафиміз? Имам Абу Ханифа өсиет етіп кеткен ханафиміз. Имам Абу Ханифа айтып жатыр, менің сөзім егер Құранның аятына, пайғамбарымыздың хадисіне қарсы келіп қалса, тастаңдар, менің сөзімнің ешбір құрметі орны жоқ деп жатыр. Бізде дәл сол сияқты, егер имам Абу Ханифаның сөзі Құран сүннетке сай келсе, оны аламыз, бүкіл құрметпен оны қабылдаймыз, оны таратамыз. Имам Абу Ханифа былай айтты мына жерде деген сияқты. Ал егер қашан Құран сүннетке қарсы келсе, онда имам Абу Ханифаның айтып кеткен өсиеті бойынша имам Абу Ханифаның сөзін алмаймыз, біз сүннетке ереміз. Яғни бізде бір мазхабқа қатып қалып, мазхабты сүннеттен, Құраннан жоғары қою деген нәрсе жоқ. Осы нәрсе қайтарылған. Баракаллаху. Имам Абу Ханифаның жоғарыда өткен сөзі Ибн Абидиннің Әл-Бахру Ройк атты хашиясына жазылған сөзінде келтірген, және үшінші сөзі осы Иқазу Хемами Улил Абсар атты кітапта келтірілген. Баракалафикум. Енді бұл имам Абу Ханифаның рахимахулла сөзі екен. Осыдан кейін жас жағынан, яғни дүниеге келу жағынан имам Абу Ханифадан кейін келетін мазхабтың имамы ол кім екен? Малик ибн Анас рахимахуллах. Ең олардың әуелгілері имам Абу Ханифа. Дүниеге келу жағынан ең әуелгілері, жас жағынан ең үлкені ол Абу Ханифа екен рахимахуллах. Имам Абу Ханифадан кейінгі кезекте имам Малик. Баракаллаһу фикум. Тіпті сол имам Абу Ханифа рахимахуллах кейбір кіші сахабаларды көрген дегенде сөз бар. Яғни имам Абу Ханифаны кейбір ғалымдар кіші табиндерден санаған. Кейінгі орында Малик ибн Анас рахимахуллах жас жағынан. Малик ибн Анас рахимахуллах айтады: «Иннама ана башар», мен бар болғаны адаммын дейді. «Ухти ва усиб», кейде дұрыс айтам, кейде қателесем. Бұл адамға тән қасиет екен да. Кейде қателесу, кейде дұрыс айту, бұл адамға тән қасиет. Адамның табиғаты сол, әрдайым дұрыс айта бермейді. Баракаллаһу фикум. Әрдайым дұрыс айта беру, ол жазылмаған заңдылық. Жазылмаған заңдылық. Қайдан алдыз оның нәрсені? Аллах тағала адамды солай жаратқан. Адам не қылады? Көп қателеседі. Баракаллаһу фикум. Сол үшін Аллах тағала аятта тіпті не деді? «Иннаху кана зулуман джахула». Адам баласы өте көп залымдық қылады, өте көп надандыққа түседі деп Аллах тағала сипаттаған. Басқа бір аятта Аллах тағала не дейді? «Уа хулиқал инсану аджула». Адам баласы сондай бір сабырсыз, әрдайым асығыс, бір нәрсеге тезірек қол жеткізгісі келетін көріністе жаратылған. Яғни адамның табиғаты сол екен. Сол үшін имам Малик рахимахуллах не деп жатыр? «Иннама ана башар», мен бар болғаны адаммын. «Ухти ва усиб», дұрыс айтамын, кейде қателесіп қаламын. «Фанзуру фи раи», сол үшін менің
ойыма қараңдар, айтқан сөзіме қараңдар. Факуллу ма вафақа аль-китаба ва-сунна фахулуху. Кітап пен сүннетке, яғни Құран мен сүннетке сай келген бүкіл сөзімді ала берсеңдер болады. وكل ما لم يوافق الكتاب والسنة فاتركوه ал Құран мен сүннетке сай келмеген барлық сөзімді тастай салсаңдар да болады дейді. Яғни тастай салыңдар деп жатыр. Бұйырып жатыр. Имам Маликтің рахималлаһ бұл сөзі Ибн Абдүлбардың рахималлаһ әл-Джамиғында келтірілген екен. Баракаллаһ фикум. Тағы да Имам Маликтің рахималлаһ бір сөзі бар, келемет сөзі. Бұл сөзін баршамыз білеміз. Әрі жаттағанбыз. Имам Малик рахималлаһ айтады: ليس أحد بعد النبي صلى الله عليه وسلم إلا ويؤخذ من قوله ويترك إلا النبي صلى الله عليه وسلم. Пайғамбарымыздан кейін саллаллаһу алейхи уассалам әрбір адамның сөзі алынады және тасталады. Тек мына қабір иесінен басқа деп Пайғамбарымызды көрсетті сосын. Мединада тұрып Пайғамбарымыздың қабірінің жанында тұрып адамдарға ескертіп жатыр. Мына кісіден, мына қабір иесінен кейінгі бүкіл адамның сөзі алынуы да, тасталуы да мүмкін. Тек бұл кісінің ғана сөзі әрдайым алынады, бұл кісінің ғана сөзі әрдайым құжат болып табылады деп Имам Абу Ханифа, Имам Малик рахимахулла өсиет етіп кеткен екен. Бұл да Ибн Абдүлбардың рахимахулла Әл-Джамиғында келтірілген, сондай-ақ Имам Ибн Раджабтың Джамиъ Баян العلم وفضله деген кітабында келтірген. Сондай-ақ Ибн Аби сондай-ақ бұл сөзді Имам Ибн Хазм рахимахуллах Аль-Ихкам фи усул аль-ахкам атты кітабында келтіреді екен. Баракаллаһу фикум. Енді кейінгі кезекте айттық, бірінші жас жағынан Имам Абу Ханифа үлкен, сосын Имам Малик, сосын үшінші кезекте кім екен? Имам Аш-Шафии рахимахуллах. Имам Шафии рахимахуллах айтады: مهما قلت من قول أو أصلت من أصل فيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم لخلاف ما قلت فالقول ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو قولي. айтады, мен қандай да бір негіз құрсам, немесе бір мәселені дұрыс деп бекітсем, немесе қандай да бір сөз айтсам, сол сөзге пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның сөзі қарсы келіп қалатын болса, онда менің айтатын сөзім пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам айтқан сөз, әрі ол менің сөзім дейді. Көрдіңіздер ме? Қандай да бір мәселені зерттеп, осыны дұрыс деп бекітсем де деді, қандай да бір сөзді айтсам да деді, қандай да бір қағидаларды бекітсем де, қандай да бір ережелерді құрсам да, егер ол Пайғамбар саламның сөзіне қарсы келіп қалса, онда менің айтатын сөзім, менің құрған мәселелерім, ережелерім, қағидаларым емес, пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи уассалам сахих хадисі, әрі ол менің айтатын әрдайым сөзім болып табылады деді. Бұл асарды Имам Шафиидің рахималы бұл сөзін Ибн Асакир рахимахулла тарих Димашқта келтірген. Сондай-ақ Имам Шафиидің рахимахулла көпшілік мұсылмандар білетін әрі жаттап үлгерген баршамызға белгілі бір керемет сөзі бар. Сол сөзінде Имам Шафии рахимахулла айтады: "Аджмаал муслимуна", бүкіл мұсылмандар ижма қылды дейді. Бір ауыздан келісті. Не нәрсеге дейді? على أن من استبانت له سنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يحل له أن يدعها لقول أحد. Кімде кімге пайғамбарымыздан саллаллаһу алейхи уассалам бір сүннет жеткендігі анық болса, сол сүннетті ешбір адамның сөзі және ойы үшін тастауына болмайтындығына мұсылмандар бір ауыздан ижма қылды дейді. Яғни бір ауыздан келісті дейді, үзілді кесілді. Ижма не нәрседе екен? Бір мазхабта қатып қалу емес, кімге кімге, кімде кімге сүннет бекітілсе, ол сүннетті ешбір адамның сөзі, ешбір адамның ойы, ешбір адамның мазхабы үшін тастауына болмайды екен. Баракаллаһу фикум. Бұл Имам Шафиидің рахимахулла сөзі шынымен де өте ойланарлықтай сөз. Өйткені қашан адамға сүннет бекітілсе, мынау нәрсе сүннет екені дәлелденілсе, онда ол сүннетті ешбір адамның ойы,
немесе масхаба немесе сөзі үшін тастауына болмайды екен. Баракалафикум. Басқа бір сөзінде имам Шафи рахимахулла айтады екен. Иза важадтум фи китаби خلاف سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقولوا بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعوا ما قلت وفي رواية فاتبعوها ولا تلتفتوا إلى قول أحد أتدم من كتاب دا الله يلسن صلى الله عليه وسلم سنة قرص برسوز دا كورب قلسان دار وندا Аллах елшісінің саллаллаху алейхи вассалам сүннетін айтыңдар. Аллах елшісінің саллаллаху алейхи вассалам сөзін жоғары қойыңдар. Соны айтыңдар дейді. Және менің айтқан сөзімді тастай салыңдар дейді. Басқа бір риуаятта айтады: "Фаттабиуха, сол сүннетке еріңдер, пайғамбарымыздың сөзінен мақтылап ұстаныңдар" дейді. "Уала талтафиту иля қауля хад", және пайғамбарымыздың сүннетінің қасында ешбір адамның сөзіне мән бермеңдер дейді. Көрдіңіздер ме, имамдардың, шыншыл имамдардың өсиеті қандай болған? Имам Шафидің рахимахулла бұл сөзін имам Ан-Науи рахимахулла өзінің Әл-Маджмуында келтірген. Басқа бір сөзінде имам Шафи рахимахулла имам Абу Ханифаға ұқсас сөз айтады. Айтады не дейді? Иза саххал хадису фахуа мазхаби. Егер бір хадис сахих екені анықталса, онда ол менің мазхабым дейді. Егер хадис сахи жолмен жетсе, менің мазхабым дей беріңдер. Сол мазхабты санам деп жатыр. Яғни имам Шафиидің де мазхабы қазіргі таңда шафиилер көрсететіндей, кейбір жерлерде имам Шафиидің рахмаллаһ сүннетке қарсы келіп қалған сөздері емес, бәлки имам Шафиидің шынайы мазхабы ол пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам сахи хадистері екен. Басқа бір сөзінде имам Шафи рахмаллаһ тағы да айтады: أنتم أعلم بالحديث والرجال مني فإذا كان الحديث صحيح فأعلموني به أي شيء يكون كوفيا أو بصريا أو شاميا حتى أذهب إليه إذا كان صحيحا Айтады, сендер хадистен және адамдардың жағдайын зерттеуден бізден қарағанда білімдіректісіңдер, менен қарағанда білімдіректісіңдер. Сондықтан дейді, егер хадис сахих болса, мейл ол қандай хадис болсын дейді. Куфалықтардан, немесе басралықтардан, немесе шамдықтардан, немесе қайда, қандай да бір тұрғылықты мекеннен жеткен хадис болса да, егер сол хадис сахих болса, мен ол хадистен ұстанамын дейді. Баракалла фикум. Көрдіңіздер ме, имам Шафи рахмаллаһ не деп жатыр? Қандай жерде хадис сахих болса, біз сол хадисті аламыз дейді. Бұл сөзді имам Шафидің рахмалы бұл сөзін Әл-Хатиб Әл-Бағдали Фил-Ихтиджаж Биш-Шафи атты кітабында келтірген екен. Басқа бір сөзінде тағы да имам Шафи рахмалы айтады: كل مسألة صح فيها الخبر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عند أهل النقل بخلاف ما قلت فأنا راجع عنها في حياتي وبعد موتي. قرانزدار өте құнды сөз. Кез келген мәселе дейді. Егер сол мәселеде мен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламға тиесілі етілген, яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламнан сахих жолмен жеткен хадиске егер кез келген мәселеде мен қарсы келетін болсам, менің сөзім пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның сөзіне қарсы келіп қалатын болса, онда мен сол айтқан сөзімнен, сол айтқан мәселемнен қайтамын дейді. Осы өмірде де, өмірден өткеннен кейін де ол сөзімнен қайтамын дейді. Қараңыздар, адам, шыншыл адам, мұсылмандарға шынайы жанашыр адам осылай болу керек. Менің соңымнан соқыр еріп кетпеңдер. Сендер ақиқатты қай жерден көрсеңдер, соны алыңдар. Ал ақиқатқа сай келмеген сөзімізді тастаңдар деп шынайы жанашырлықпен насихат қылатын адам бұл шыншыл адамдардан екен. Сол үшін имам Абу Ханифаны, имам Малікті, имам Шафиді рахимахулла және имам Ахмадты Алла субханаһу ва тағала ерекше түрде көтеріп қойды. Олардың осы шыншылдықтары себепті деп білсек те болады. Баракалла фикум.
İmam Şafii'nin rahimahullah bul sözün Abu Naim rahimahullah Hilyatul Avliya attı keremet kitabında keltiret. Ta bir sözünde İmam Şafii rahimahullah aytıptı. Karanızlar. Yani Peygamber salsam sünnetin son şalıklı derecede ılıktağanda sol sünnetke karşı kelip kalsa özlerin son şalıklı katı sökken. Мына сөзіне мән беріңіздерші, айтады. Эдару айтумуни акулу каулан. Егер бір сөзді айтып жатқанымды көрсеңдер дейді. Вақат саханни наби саллаллаху алейхи вассалам хилафуху фаъламу анна ақли қад заһабба. Егер мен бір сөз айтсам, және сол сөзге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан жеткен сахих хадис қарсы келгенін көріп тұрсаңдар, онда біліңдер менің ақылым кетіп қалды дейді. Yani men aklımdan aljasqan adam ekenim dedi. Qaşan eger paymırsasamın sözüne qarşı sözdü aytıp qoyğan bolsam, onda sol yerde, sol sözümde men aklımdan adasqan adam ekenimdi bilindir. Yani menin sözümdi almaŋdar, ötken aklımdan adasqan, yani jındı adamın sözü alınbaydı. Dal sol sıyaqtı paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnetine qarşı kelgen adamın sözü şın mende ol ақылсыз адамның сөзі болып табылады екен. Оның сөзі алынбайды екен. Яғни өздерін сондай дәрежеде төмен санаған, Пайғамбарымыздың сөзін соншалықты дәрежеде ұлықтаған. Рахимахумуллаху аджмаин. Бұл сөзді имам Ибн Асакир рахимахуллах келтіреді. Тағы да бір сөзінде имам Шафии рахимахуллах айтады. Күллу ма культу. Әр бір айтқан сөзім, барлық сөзім деді. Факана ани наби саллаллаху алейхи ва саллям хилафа қаули мимма йасиху фа хадису наби саллаллаху алейхи ва саллям аула фала туқаллидуни. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның айтқан сөзіне егер менің айтқан сөздерім қарсы келіп қалатын болса, ол қандай сөз болмасын деп жатыр. Онда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисі еруге лайықтырақ дейді. Сол үшін менің артымнан соқыр ермеңдер деп жатыр. Көрдіңіздер ме? Яғни имам Шафии айтып жатыр, менің артымнан соқыр ермеңдер. Пайғамбарымыздың хадисінен еріңдер сол еруге лайықтырақ деп жатыр. Сол үшін де шынымен, сол үшін де шынымен Шафии ол кім екен? Яғни Шафии мазхабына дұрыс болса да, дұрыс емес болса да қатып қалған адам емес, бәлки Шафиидің Құран сүннетке сай келген сөзін алып, Құран сүннетке сай келмеген сөзін İmam Şafii'nin rahimahullah vasiyeti boyunca tastağan adam eken. Sol şınayı Şafii bolup tabladı eken. Barakallahu fikum. Başqa bir sözinde aytadı İmam Şafii rahimahullah, "Kullu hadisin ani'n-nabi sallallahu aleyhi ve sellem fa huwa qawli wa in lam tasma'uhu minni." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sahih bolup jetken her bir söz ol menin sözüm dedi. Tipti onu menin estimeseñder de. Яни қашан Пайғамбарымыздың хадисі сендерге сахих болып жетсе, мен басқа бір сөзді айтып қойған болсам, онда менің сөзім ол сөз емес. Менің қателесіп айтып қойған сөзім емес, бәлки менің шынайы сөзім ол Пайғамбарымыздың сахих хадисі. Менің санат мазхабым сол деп жатыр. Баракаллаһу фикум. Бұл сөзді Ибн Абу Хатим рахимахуллах, Ибн Аби Хатим рахимахуллах келтірген, сонда Имам Ибн Қойым рахимахуллах, Айалам Аль-Муаққин атты кітабында келтірген. Имам Шафиидің рахимахуллах тақлид жайында, таасуб жайында айтқан сөздері өте көп екен, машалла. Содан кейінгі кезекте, жас жағынан, өмірге келу жағынан кейінгі кезекте, Имам Ахмад Ибн Ханбал рахимахуллах, ұлы имам. Ұлы имам Ахмад ибн Ханбал әлі сүнна вал жаманың имамы. Яғни бұл кісі, яғни таныстырылуға мен сияқты әлсіз пендеден таныстырылуға мұқтаж емес, яғни таныстырылмаса да өте белгілі имам. Баракаллаһу фикум. Имам Ахмад рахимахуллах айтқан екен: "Ла туқаллидни, маған соқыр ерме. Уа ла туқаллид маликан, маликке соқыр ерме." ولا الشافعي شافعي جدي سخر يرمي ولا الأوزاعي تبت أوزاعي جدي ولا الثوري تبت ثوري جدي سخر يرمي onda ne istiyor gerek adam ва худ мин хайсу ахаду солар алған жерден ал сен деп жатыр
Ал олар осы имамдар, ұлы имамдар қай жерден алған? Көп сөздерін Құран мен сүннеттен алған. Я кейде әрбір имамның Құран сүннетке қарсы келіп қалып жатқан сөздері табылады. Баракалла фикум. Біз ол сөздерді алмаймыз. Олар дұрыс алған, олардың сөздері Құран сүннетке сай келген сөздерін ғана аламыз. Баракалла фикум. Имам Ахмадтың рахимахулла бұл сөзін Ибн Қойым рахимахулла Илам аль-Муаққин атты кітабында келтіреді. Баракалла фикум. Тағы басқа бір сөзінде Имам Ахмад рахимахулла айтады. Әл-иттибау. Иттиба дегеніміз не? Қазір көп деген адамдар айтады, мен мұқаллид емеспін, муттабиапын дейді. Шынымен қарасаң, ол мұқаллид, яғни соқыр еруші да. Дәлелге еруші емес, соқыр еруші. Әл-иттиба дейді, яғни дәлелге еру дейді, ол не екен? Ән-йеттабиа ар-раджул ма жаа ан-наби саллаллаһу алейһи ва саллям ва ан асхабихи, сумма хуа мин баъди ат-табиина мухайяр. Иттиба, яғни дәлелге еру дегеніміз адам пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллямға және оның сахабаларына, яғни пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллямның келген сөзге, сахабалардан жеткен асарларға еретін адам деді. Сосын ол табииндерден кейінгі адамдардың сөзін таңдауда ерікті деді. Баракаллаһу фикум. Яғни табииндерден кейінгі, сахабалардан кейінгі адамдардың сөздері құжат емес. Ол не екен? Ерікті екен. Сахабалардың, яғни бір мәселеде айтқан сөзі егер басқа сахабалар қарсы келмесе, мәселен бір мәселеде бір сахаби бір сөз айтады. Ол сахабиге ешбір сахаби қарсы келмейді. Онда ол сахабидің сөзі құжат болып табылады. Өйткені бұл ғұламалар айтуы бойынша сукут, ижма сукут дейді. Яғни бүкіл сахабалар үндеместен келіскен ижма деген бапқа кіреді. Баракаллаһу фикум. Ал сахабалардан кейінгі адамдардың сөзін таңдауда адам ерікті дейді. Қайсысы Құран мен сүннетке сай келсе алады, ал қайсысы Құран мен сүннетке сай келмесе тастайды дейді. Имам Ахмадтың рахимахулла бұл сөзі Абу Дауыттың кітабында келтірілген. Имам Абу Дауыттың Масаил Имам Ахмад деген кітабы бар, яғни Имам Ахмадтан сұраған сұрақтары атты кітабы бар. Сол кітапта Имам Абу Дауыт рахимахулла риуаят етіп жатыр бұл сөзді. Басқа бір сөзінде Имам Ахмад рахимахулла айтады: "Ра'юл Аузаи ва ра'ю Малик ва ра'ю Аби Ханифа куллуху ра'юн ва хуа инди сава". Аузаидің болсын, Маликтің болсын, Абу Ханифаның болсын, барлығының ойлары олар мен үшін бір дейді. Олардың барлығы ой дейді. "Ва иннамал худжату фил асар ал-құжат" ол асарларда дейді. Яғни хадистерде, сахабалардың сөздерінде дейді. Яғни Абу Ханифаның да сөзінде, Аузаидің де сөзінде, Маликтің де сөзінде құжат жоқ. Ол бар болған ой дейді. Ал құжат солардың сөзі Құран мен сүннетке сай келуде. Баракаллаһу фикум. Құжат ол не екен? Аяттарда, хадистерде, сахабалардың келіскен сөздерінде екен. Баракаллаһу фикум. Имам Ахмадтың бұл сөзін Ибн Абдул-Бар рахимахулла Джами атты кітабында келтірген. Енді ең соңғы сөзге тоқталайық. Имам Ахмадтың рахимахулла керемет сөзі айтады бұл жерде қорқытып, яғни Құран мен сүннетті тастап бар адамның сөзін Құран мен сүннеттен жоғары қойған адамдарға ескертіп айтады. "Мен радда хадиса Расулиллаһи саллаллаһу алейһи ва саллям фахуа аля шафа халака". Кімде кім Аллах елшісінің саллаллаһу алейһи ва саллям хадисін жоққа шығаратын болса, яғни қабылдамай бас тартатын болса, онда ол құрдымға кетуге жақын қалған адам дейді. Құрдымға кеткен адам. Бұл сөзді Ибнул Джаузи рахимахулла Аль-Манақиб, яғни Манақиб имам Ахмад рахимахулла атты кітабында келтіреді. Баракаллаһу фикум. Осымен төрт имамның таасуб және тақлид мәселесінде айтқан сөздері аяқталды. Баракаллаһу фикум. Енді қазіргі таңда кейбір сәләфилер айтуы мүмкін, бұл имамдардың, имам Ахмад болсын, имам Шафии болсын, имам Малик болсын, имам Абу Ханифа болсын, бұлардың сөздері фиқ бабында айтылған сөздер, бірақ жарқта дел, яғни бір адамдарға сөйлеу, бір адамдардың жағдайын баяндау мәселеде біз үлкендерге қайтамыз, кибарларға қайтамыз, біз кибарлармен боламыз деп айтып жатыр да қазіргі таңда кейбір сәләфилер. Осы уақытқа дейін сәләфилердің
әлі сунаның құжаты, біз дәлелге ереміз. Ол дәлел кіммен болса да, біз сол дәлелді аламыз деді. Яғни осы фитнада, соңғы фитнада, мына саафиқалардың фитнасында саафиқалардың дәлелдері болмағандықтан олар не істеді? Кейбір үлкен ғалымдардың қате айтып қойған сөздеріне жабысып алды да, үлкендерге оралу, үлкендермен бірге болу деген жаңадан бір өздері бір жаңалық шығарды. Дінде бір жаңалық енгізді. Оларға қалай жауап береміз? Олар имам Робиатың сөзін аламыз. Ол сөз осы пәннің маманы, қас шебер деп айтады. Иә, мамандар да қателеседі. Мамандар да дұрыс айтады кейде, кейде қате айтып қалады. Тіпті имам Робиатың рахималлаһ көптеген сөздері бар. Бұл мәселеге қатысты айтылған. Яғни оның артынан соқыр ерілмеу керектігі, бәлки риджалдар, яғни адамдардың мәселесі болсын, басқа фиқи мәселелер болсын, бұлардың барлығында адам нені ұстану керек? Дәлелді ұстану керек. Қай жақтың дәлелі күшті, қай жақтың дәлелі мықты, қай жақтың дәлелі ақиқатқа жақын, сол дәлелді алу керек. Оған кім қарсы келсе де, бүкіл әлем оған қарсы шықса да. Баракаллаһу фикум. Бір кісілер айтады, біреулер өзінің мазхабының, яғни өзінің ұстанымының дұрыстығына бізде мынаншама ғалымдар бар, бізде мынаншама көптеген ғалымдар бар деп айтып жатады. Бұл өте бір белгілі нәрселерден ешбір адам өтіп айтпаған. Ақиқат дегеніміз ол өзің жалғыз болсаң да жамағатқа еруің, жамағат дегеніміз өзің жалғыз болсаң да ақиқатқа еруің деген сияқты сөздерді айтады. Бұл білімсіз адамдардың сөздері, білімнің иісі мұрнына да бармаған адамның сөздері деп жатады. Оларға жауап ретінде айтамыз, біз еш уақытта көпшілік ғалымдарды құжат ретінде келтірген емеспіз. Сендер бірінші бастадыңдар, бізде мынандай да мынандай үлкен ғалымдар бар, бізде мынандай да мынандай толиптер бар деп сендер өздерің бастадыңдар. Сосын біз сендерге керісінше жауап ретінде айттық. Егер сан жағынан өлшейтін болсаңдар, келіңдер, үлкен ғалымдар біз жақта да бар. Біз жақтың үлкен ғалымдарының саны сендер жақтағы үлкен ғалымдардан қайда көбірек? Және біз жақтағы білім талап етушілердің, шейхтардың саны сендер жақтағылардан қайда көбірек? Біз сендерге жауап ретінде ғана. Ал негізі біз сендерге, сендердің адасып жүргендеріңе, яғни сендердің дұрыс емес екенде істеп жатқандар сендердің дұрыс емес екендіктеріне біз дәлелдермен жауап бергенбіз. Бірінші кезекте біз дәлелдерді айттық. Сол сендер шейх деп көтеріп жүрген кісілердің қателерін, былықтарын, олардың адасуларын дәлел жүзінде баяндадық. Сосын сендер қабылдамай, ғалымдардың санымен шектеліп қалғандықтан, адамдарды ғалымдардың санымен пәленше деп пәленше ғалымдар, үлкен ғалымдар мына жақта деп адамдарды дәлелмен емес, адамдармен, үлкен ғалымдармен байлауға тырысқандықтан бізде сендерге жауап ретінде таназулан, яғни сендердің дәрежелеріңе түсіп, сендердің төмендіктеріңе түсіп жауап берген жайымыз бар. Әйтпесе біз еш уақытта алхамдулла ақиқатта адамдардың санымен өлшемейміз. Баракаллаһу фикум. Кімде кім бізге осы нәрсені айтатын болса, біздің артымыздан жала жапқан болады, әрі қияметте сол нәрсе үшін сұралған болады иншаалла. Баракаллаһу фикум. Сол нәрсе үшін біз оны қияметте сұрайтын боламыз иншаалла, Аллаһтың алдында. Сол үшін адам әділ болу керек, қай бір сөзінде болсын. Аллаһ тағала айтады, уа иза культум фаъдилу, сөйлесеңдер әділ сөйлеңдер. Басқа бір сөзінде Аллаһ тағала айтады, уа ля йаджриманнакум шанаану қаумин аля алла таъдилу иъдилуху ақрабу литтақва. Сендердің бір қауымдармен араздастықтарың сендерді әділдік қылудан тоспасын, зұлымдық қылуға итермелемесін. Әділдік қылыңдар, әділдік қылу ол тақуалыққа жақын дейді. Субханалла. Пәленшеде көптеген ғалымдар Шейх Мұхаммад ибн Хадиді қолдап тұр, саафиқаларға қарсы болып тұр деген сөз біз қашан айттық? Соңғы кезекте, яғни бәрін дәлелдеп болғаннан кейін сендер дым түсінбей адамдардың миын улап, оларды адамдардың санымен, ғалымдардың дәрежесімен алдап жатқаннан кейін сендерге былай айтқанда мұқабіл жауап ретінде айтылған нәрсе. Әйтпесе ол нәрсеге біз қарап та қалған жоқпыз. Баракаллаһу фикум. Сол үшін әділ болыңдар. Әрбір сөздің сұрауы бар. Сатукта бу шахадатухум ва юсалун. Олардың айтқан әрбір сөзі жазылады және олар сол үшін сұралады деген Аллаһ тағала.
Енді имам Раби ибн Хадидің хафизахулла сол қазіргі таңда шейх Рабиді бір пайғамбар дәрежесіне тіпті пайғамбардан да жоғары бір дәрежеге көтеріп алған шейх Рабидің артынан соқыр түрде фанатты түрде еріп жүрген кейбір надандарға шейх Рабидің хафизахулла айтқан кейбір сөздерін оқи кетсек шейх Раби хафизахулла айтады мен бұны сол Алтайдың кезекті тәлбиесі не жауап атты мақалада жазып кеткен болатын, аударып жазып кеткен болатынмын. Осы жерде қайталап оқып кетудің еш бір зияны жоқ, иншалла. Ашай убишай юзкар дейді, яғни бір нәрсе бір нәрсені еске салады. Имам Раби ибн Хади рахимахулла, хафизахулла салафилерге өсиет етіп айтады. Насихати лакум ан тадрусу иза тукуллима фи шахсин. Мен сендерге айтар насихатым, егер бір адамға сөйленсе, ол жайында, яғни сөйлеген сәләфи ғалымдардың сөздерін алып, ол сөздердің рас өтірігін анықтап, сосын оны терең зерттеп, барынша дұрыс түсінуге тырысыңдар деді. Яғни насихати лакум ан тадрусу иза тукуллима фи шахсин ан тадрусу анху ва тахузу ақвал ан-нақидина ва тафхамунаха ва татааккадуна мин субутиха. Баракалафикум. Айтады не дейді, егер бір адам жайында сөйленсе, ол жайында сөйлеген сәләфи ғалымдардың сөздерін алып, ол сөздердің рас өтірігін анықтап, сосын оны терең зерттеп, барынша дұрыс түсінуге тырысыңдар деді. Яғни не істеу керек біз? Біз бір адам жайында сәләфи ғалымдар екі мнениеге, екі пікірге бөлініп кетті. Біреулер мақтап жатыр, біреулер оны мақтауға тұрмайтын адам оны тастау керек деп жатыр. Біз сол кезде не істейді екенбіз? Зерттеу керекпіз. Соқыр еріңдер деп жатқан жоқ. Мына қазір айтып жатқандар сияқты. Кибарларға қайтыңдар, өз маман иелеріне қайтыңдар деп жатқан жоқ. Зерттеңдер деп жатыр. Сәләфи ғалымдардың сөзін алып, зерттеңдер, екі жақтың сөзін алып, зерттеңдер. Және сол адамдардың айтқан сөздері шынымен айтылды ма, айтылмады ма, соның анық-қанығына барып, оны дұрыс түсінуге тырысыңдар деп жатыр. Дұрыс түсінгеннен кейін, зерттенгеннен кейін не істеу керек екен? فإذا تبين لكم ذلك فليحكم الإنسان من منطلق الوعي والقناعة لا تقليدا لهذا أو ذاك ولا تعصبا لهذا أو ذاك. Айтады, егер сөздің растығы мен дұрыстығы анықталып жатса, онда ол сөздерді пәленше мен түгенше айтқандығы үшін емес, бәлкі толық түсінік пен қанағатшылдықтың негізінде қабылдаңдар деп жатыр. Яғни ол сөзді Шейх Раби немесе Шейх Мұхаммад айтқан үшін емес, сол сөз дәлелге лайық келіп тұрған үшін, дәлелге сай болғаны үшін шынайы қанағатшылдықпен айтыңдар, пәленше немесе түгенше айтқаны үшін емес деп жатыр. Сосын айтады: "Вадаул ашхас фулан ва фулан" هذه خذوها قاعدة وانقلوها لهؤلاء المخالفين ليفهموا الحقيقة فقط ويعرفوا الحق ويخرجوا أنفسهم من زمرة المتعصبين بالباطل. Сонда яқ пәленше айтты, түгенше айтты деу арқылы тұлғаларға, яғни тақлид пен таасуп қылуды тастаңдар, міне осы сөзді өмірлік қағида ретінде қабылдап, оны ақиқатқа қарсы келіп жүргендерге жеткізіңдер. Сонда бәлкім олар осы қағида себепті ақиқатты біліп түсінуді және өздерін жалған сөздер мен жалған қағидаларды қолдану арқылы жалған нәрсеге қатып қалушылардың санатынан шығарып қалар дейді. Көрдіңіздер ме? Сосын айтады қараңыздар. وَأَنَا لَا أَرْضَ لِأَحَدٍ أَنْ يَتَعَصَّبَ لِي أَبَدًا إِذَا أَخْطَأْتُ فَلْيَقُلْ لِي مِنْ من وفق من وقف لي على خطأ أخطأته بارك الله فيكم ولا يتعصب لأحد هذا أو ذاك لا يتعصب لخطأ لا يتعصب لخطأ ابن تيمية ولا ابن عبد الوهاب ولا لأحمد ابن حنبل ولا للشافعي ولا لأحد إنما حماسه للحق واحترامه للحق ويجب أن يكره الخطأ ويكره الباطل Сонымен қатар мен ешбір адамның маған таасып қылуына еш уақытта әрі мүлде разы емеспін деді. Кімде кім менің қатемді көріп жатса, маған қателестің деп айтсын.
Аллах сендерге береке берсін деді. Ешбір адамға таасып қылынбайды. Тіпті имам Шафиидің де, имам Ахмадтың да, Шейхул Ислам ибн Теймияның да, Мухаммад ибн Абдул Вахабтың да ешбір ғалымның қатесіне таасып қылуға болмайды. Бәлкі адамның бар қызғанышы ақиқат, әр ақиқатты құрметтеу үшін болуы қажет. Сондай-ақ әрбір адам қате мен жалғанды жек көруі тиіс дейді. Міне имам Рабидің өсиеті, сол мұтаасыптарға айтып жатқан өсиеті. Бұл өсиет имам Рабидің «Хатуратул кәзіб уа азару сайиа» деген атты таспасында келтірілген. Баракаллаху фикум. Тағы да имам Раби ибн Хади басқа бір сөзінде айтады: «Уа талибул хақ ла йасрифуху ал-иъджабу вал-икбару лиш-шахсияти аль-кабира ан иттибаи аль-хақ вал-инсафи вал-адл». فإن الحق أحق أن يتبع والحجة لا يجوز إسقاطها من أجل هذا الرجل العظيم أو ذاك فمبدأ المسلم المنصف الطالب للحق دائما قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Ақиқатты іздеген адамды пәленше де түгенше ғалымдардың олы да үлкен тұлға екендігімен тамсануы ақиқатқа еруден, әділдікпен ымсап қылудан еш уақытта тоспасын дейді. Неге? Өйткені ақиқат оның артынан еруге лайықтырақ деп жатыр. Адамдар емес, ақиқат ерілуге лайықтырақ деп жатыр. Сондай-ақ дәлелдер мен құжаттарды пәленше немесе түгенше ұлы ғалымның сөзі мен ойы үшін жоққа шығару мүлде рұқсат етілмейді деп жатыр. Неліктен? Себебі ынсабы бар мұсылманның әр кезде бастау алатын сөзі мен негізі Аллах тағала Құранда айтқандай, егер шыншыл болсаңдар, онда құжатты келтіріңдер деген аят болмақ деді. Баракаллаху фикум. Манхадж Муслим атты кітабында келтірген. Үшінші сөзі имам Рабидің рахимаһуллаһ айтады: وأوصي أبنائي وإخواني بطلب الحق والبحث عنه في كل قضية من القضايا سواء كانت اتفاقية أو كانت اختلافية. Мен балаларыма және бауырларыма әрбір мәселеде ақиқатты ізденуді өсиет қыламын дейді. Мейлі ол хилафи, яғни пікір таласқа түскен немесе иттифақи, өзара келіскен мәселе болса да дейді. فالمؤمن الذي يريد وجه الله والدار الآخرة لا ترتاح نفسه ولا يستريح ضميره إلا بعد أن يصل إلى الحق ولا سيما في قضاء الخلاف وفي أوقات الفتن. Өйткені Аллахтың жүзін және ақыретті қалаған мүмінің жүрегі мен нәпсісі тек ақиқатқа көзі анық жеткенде ғана тынышталады деді. Әсіресе фитналар кезінде мүмін адам ақиқатқа жетуге барын салуы тиіс. Яғни фитна кезеңдерде отыра бермей адам не істеу керек? Ақиқатқа жету үшін зерттеу керек айтылып жатқан сөздерді. Болмаса мүлде кіріспеу керек. Кірістің бе, әділдікпен білімнің үстінде кіріс. Кіріспейсің бе, онда мүлде тыныш отыр, сөйлеме. Сол саған сәлеметтікке жақынырақ. Баракаллаху фикум. فلا يتحرك أي حركة على أساس إلا الحق وعلى علم إلا الحق وعلى علم وبصيرة. وإذا اختلف شخصان ولو كان أبوه أو شيخه فلا يجوز له أن ينحاز له أو عليه حتى يدرس الأمور ويعرفها على حقيقتها تماما. Сосынайтады, сондай-ақ оның әрбір қимылы мен іс әрекеті тек ақиқатқа, білім мен көрегенділікке ғана негізделуі тиіс. Осыдан келе, егер екі кісі, яғни екі ғалым бір мәселеде немесе бір адамдарды мақтау мен сын айтуда келіспей қалса, әр олардың бірі оның әкесі немесе шейхі болса да, мүмін адам сол пікірталасқа түсіп жатқан мәселені өзі толық зерттеп, ақиқаттың қайда екенін білмейінше оған, яғни әкесіне немесе шейхына немесе ғалымына немесе имамына жақтасуы, оны қолдауы мүлде рұқсат етілмейді дейді. Баракаллаху фикум. Көрдіңіздер ме? Яғни шейхің болса да, жақсы көріп тұрған ғалымың болса да, имамың болса да, сен мәселені зерттемей жатып оған көмектесуіңе болмайды екен.
ثم بعد ذلك يحدد موقفه ويقف إلى جانب الحق الذي تبين له، هذا الذي يجب على المسلم، وما عدا ذلك فإنه من أساليب الجاهلية ومن التعصبات الباطلة الجاهلية لا تليق بمسلم، ولا يجوز أن يسير على هذا الدرب السيء. سأصنع تدا егер ақиқат қай жақта екендігіне дәлелдер мен құжаттар жүзінде көзі жетіп жатса, содан барып қана өзінің қай жақта екенін баяндайды. Яғни мауқы сұрайды ғой, бұлар позиция сұрайды. Қашан позицияны айтады дейді Шейх Раби, бәрін зерттеп дұрысындап кіріскеннен кейін ғана. Яғни бет алды соқырлесіп өзінің тақлид бойынша өзінің мауқын айтуға болмайды екен. Бәлкі не істеу керек? Зерттеу керек, сосын барып қана айт қай жақта екеніңді. Ал зерттей алмайсың ба, онда айт, мен мүлде кіріспеймін, мынаны да жақтамаймын, маған барлығы бауыр деп, сен сәләфи ғалымдардың арасында болып жатқан фитнаға кірісе алмасаң, оны зерттей алмасаң, онда өзіңнің дәрежеңді біл де өз жайыңмен тыныш жүр. Айтады, егер ақиқат қай жақта екендігіне дәлелдер мен құжаттар жүзінде көзі жетіп жатса, содан барып қана өзін қай жақта екендігін баяндап, дәлелдер мен құжаттар негізінде өзі ақиқат деп жүрген жақты қолдауы, солармен бірге жалғанды қолдап тұрғандарға қарсы тұрып беруі керек дейді. Ал бұдан басқа нәрсенің, яғни пәленше ғалым айтты ғой, түгенше ғалым айтты ғой, пәленше ғалымдармен бірге болу керек деген сөздердің барлығы жаһилияның сөздері. Жаһилияның сөздері деп жатыр. Жаһилияның сөздері мен жаһилияның жалған түрдегі таасуптарына жатады дейді. Сөзсіз осы сынды жолмен жүру, яғни тақлид пен таасуптың жолымен жүру мұсылманға жараспайды, тіпті рұқсат та етілмейді дейді. Баракалла фикум. Бұл Шейх Рабидің білім талап етушілерге арналған өсиеті атты таспасында келтірілген. Баракалла фикум. Төртінші сөзінде Шейх Раби айтады: وَيَدَخْتَلَفَ إِثْنَانِ مِنَ السَّلَفِيِّينَ وَالْحُجَّةُ مَعَ أَحَدِهِمَا فَيَجِبُ الْوُقُوفُ إِلَى جَانِبِ صَاحِبِ الْحُجَّةِ. Егер екі сәләфи ғалым бір мәселеде келіспей қалса, әрі құжаттар мен дәлелдер бір ғалымның жағында екені анықталса, онда құжаты бар ғалымның жағына шығу міндет болып саналады дейді. Баракаллаху фикум. Бұл сөзде Шейх Рабидің сәләфи толиб ілімдерге, яғни білім талап етушілерге айтқан өсиетінен алынған сөз. Тағы бір сөзінде Шейх Раби хафизаһуллаһ айтады: «Ла нақулу ақмиду аъюнакум варкуду вараана». Біз сендерге көздеріңді жұмып алып біздің артымыздан еріңдер деп еш уақыт айтпаймыз деді. «Бәл нақулу», бірақ біз былай айтамыз деді. Не деп айтамыз деді? «Удрусу би фахмин ва ақлин ва ваъин ва қарину би сидқин ва ихласин». Керісінше біз сендерге мәселені немесе сөйленіп жатқан адамның жағдайын дұрыс түсініп, терең ақыл, кең парасаттылық аясында толыққанды зерттеп, оның нәтижесін ықласпен және шыншылдықпен үйлестіріңдер деп сендерге өсиет қыламыз деді. Мажму ар-Руайқ атты кітабында келтірілген бұл сөзі. Алтыншы сөзі айтады Шейх Раби хафизаһуллаһ: «Инна Аллаха ла ярда лил-уммати ан тулгия уқулаха ва тусаллима зимамаха ли ахадин мин халқиллахи гайра русулихи». Аллах тағала үмметтерден олар ақылларын істетуді тоқтатып, ақылдары мен жүректерінің басқарымын өзінің елшілерінен басқа бір адамдардың қолдарына тапсырып қоюдан еш уақытта разы болмайды деді. Көрдіңіздер ме, Шейх Раби не деп жатыр? Ақылды істетуді тоқтатып қойып, яғни бүкіл жүрегінің, ақылының басқарымын елшілерден басқа адамдарға беріп қоюдан Аллах разы емес дейді. Субханалла, Мединада жүреді, Мысырда жүреді, пәленше жылдар бойы білім алып, сөйтеді де соңында осы фитналарға жолықса айтады: «Егер Шейх Раби бір сөз айтса, мен көзімді жұмып қойып, былай көзімді қолмен жұмып алып, Шейх Рабидің сөзі қайда екен деп қараңғыда жарық іздеген адам сияқты іздеп барамын дейді. Субханалла, не деген бұл таасуптың шектен шығуы бауырлар! Сонша уақыт жүріп қарапайым нәрсені түсінбей кеткен адамдар бар да. Сол үшін арабша білу бұл мәселенің шешімі емес, арабша білу жеткілікті емес, бәлкі Аллаһтан әрдайым тауфиқ сұрау керек және дұрыстықты білім негізінде үйрену керек.
баракалла фикум, әйтпесе арабша білу ешбір адамды фитналардан аман сақтап қалуға жеткілікті болмаған, бәлкі көп деген жаңа арабша білетін біздің бейшара білім талап етушілер осындай дәрежеге түскен, Аллах сақтасын. Енді бейшара десең ренжит, бірақ қалдер үшін мен бейшараның халі да көзімді жұмып алып бара беремін дейді. Не деген сөз бұл? Білімнің дәмін сезген, білімнің иісі мұрнына барған адамның сөзі ма бұл? Аллах сақтасын. Жетінші сөзі бұл Шехрабидің ең ауыр сөзі. Қараңыздар. Лә'натуллах аля ахадин минкум иза тааллақа бихатаин мин ахтаи ва абрау илаллахи минху. Сендерден кімде кім менің қателерімнің біріне қатып қалып жатса, оған Аллахтың лағынеті болсын. Әрі мен ол адамның ісінен Аллахтың алдында бас тартамын, яғни оның маған және менің оған ешбір қатысым жоқ деді. Баракаллаху фикум. Осымен Шейх Рабидің хафизаһуллах қазіргі таңда Шейх Рабиді пайғамбар тіпті пайғамбардан да жоғары дәрежеге көтеріп алған соқыр еруші сахафиларға, әрі сахафилардың ерушілеріне айтқан өсиеті, жалпы сәләфилерге, мұсылмандарға айтқан өсиеті, бірақ қазіргі таңда оларға ерекше түрде осы өсиеттер күннен күнге айтылуы қажет, өйткені олар егер осы істерінен тоқтамаса, онда үлкен қателіктің үстінде. Аллах сақтасын, етен қабірде пайғамбарың кім деп сұрақ қойылса, яғни пайғамбар деген кім біз үшін? Пайғамбар деген оның сөзі бүкіл адамдардың сөзінен жоғары тұратын адам. Яғни пайғамбарың кім десе, етен қабірің де не дейсің? Мен Шейх Рабидің сөзін бүкіл адамның сөзінен жоғары көрдім деп айтасың ба? Аллах сақтасын. Бұл нәрсе өте қатерлі болды. Сондықтан бұл нәрселерден сақтаныңыздар. Енді біреулер айтуы мүмкін, үлкен ғалымдар басқалардан қарағанда бәрібір де білімдірек қой. Аль-баракату маа аль-акабр, яғни береке үлкендермен бірге деп кейде құжат келтіріп қояды. Ол хадистің иснадында сөз бар, біріншіден аль-барака маа акабр деген. Сосын ол хадис немесе асар рас болған күн, дұрыс болған күннің өзінде оның түсінігі, яғни береке үлкендермен ақылдасуда, үлкендермен қажетті мәселелерде олардан ақыл сұрауда, сонда береке бар. Хадисте немесе асарда хақ мал акабр деген жоқ қой. Аль-хақ мал акабр делінген жоқ дейді. Шейх Мухаммад айтады, Шейх Абдул-Мәджид Джума айтады. Яғни аль-хақ мал акабр деп ешбір жерге келген жоқ. Ақиқат әрдайым үлкендермен бірге деп айтылған жоқ дейді. Яғни береке үлкендермен бірге болуы мүмкін, бірақ хақ кейде үлкендерден кіші болған ғалымдарда болуы мүмкін. Сол үшін Хафиз Ибн Хаджар рахимаһуллах не деді? Кейде үлкен ғалым иесіне жасырын қалған нәрсе одан кішірек болған адамға ашылуы мүмкін. Аллах тағала айтқаны, кімге қаласа қалағанынша ашады. Және басқа бір имамдарымыз айтқандай, Аллах тағала кейде бір құлдарын, ықыласты болған бір имамдарды қателестіріп қояды, адамдарды сынау үшін дейді. Адамдар ақиқатқа ере ме, немесе сол адамды ұлықтап кете ме деген мәселеде адамдарды сынау үшін Аллах тағала кейде ықыласты болған шыншыл құлдарын қателестіріп қояды деді. Сондай ақ бұл нәрсенің өзін Шейх Рабидің өзі айтқан екен. Шейх Раби не деді? Кейде үлкен ғалымдардың өзіне ақиқат жасырын қалады. Айтады Шейх Раби хафизаһуллах: "Қад юзаккир раджул ва хуа фадилун бинаан аля зохир ва ла яърифу хақиқата ма алейхи ал-қаум" деді. Кейде Аллах кейде бір адам, бір үлкен ғалым бір қауымды, бір адамдарды мақтап қояды. Олардың сыртқы көріністеріне сүйене отырады дейді. Олардың шынайы жағдайларын білместен, олардың сыртқы көріністерімен оларды мақтап қояды деді. Фаяти инсанун ядрусу кутубахум ва ядрусу вақиахум фаяджиду анна хаза аллази заккахум қад вақаа фи хатаин мин хайту ла ядри фазаккахум бинаан аля хаза зохир. Сосын бір адам келеді де, сол мақталған адамдардың жағдайын зерттейді. Олардың кітаптарын оқиды, олардың таспаларын тыңдап шығады да, олардың қателіктерін, адасушылықтарына көз жеткізіп, және жаңағы оларды мақтап қойған үлкен ғалым қателесіп қалғанын
білет дейді. Және ол ғалым білместен олардың сыртқы көзіне, сыртқы көрінісіне алданып мақтап қойғанына көзі анық жетеді дейді. Бұл осы ғасырда шыққан нәрсе ма? Жоқ, ол бұрыннан келе жатқан нәрсе екен. Айтады: "Хаза шей хасана лил аиматил кибар." Бұл үлкен имамдарға да болған жағдай дейді. "Факам мин инсанин аддалаху имам Ахмад فقال تلاميذه الذين لا يصلون الى مرتبته عرفوا ما عند هؤلاء وما فيهم من قدح وما فيهم من جرح فاسقطوهم وان كان قد زكاهم احمد رحمه الله." Бұл үлкен имамдарға да болған жеткен нәрсе деді. Мысалы, имам Ахмад рахимахуллах қаншама адамдарды мақтады деді. Сосын одан кейін имам Ахмадтың дәрежесіне жетпейтін, имам Ахмадтың дәрежесінен әлде қайда төмен имам Ахмадтың шәкірттері, имам Ахмадтан кейінгі ғалымдар келді де, сол имам Ахмадты рахимахуллах мақтаған ғалымдарды не қылды? Олардың сенімділігін түсірді. Оларды мақтауға лайықсыз деп, олардың хадистерін қабылдамады деді. Баракалафик, өйткені олардың жағдайын имам Ахмадқа қарағанда жақсырақ білді деп жатыр. Мен осы жерде шейх Раби тоан қылып жатыр ма? Шейх имам Ахмадқа тіл тигізіп жатыр ма? Ей сафиқалар, қай жерде біз шейх Рабиге тіл тигіздік? Шейх Раби сафиқалардың жағдайын білмей жатыр, басқа ғалымдар біліп оны дәлелмен зерттеп бізге жеткізді деген сөзде қай жерде тоан бар? Айтыңыздар, қай жерде тіл тигізу бар шейх Рабиге? Егер сол тіл, біздің айтып жатқан сөзіміз тіл тигізу болса, онда шейх Раби сіздердің таразыларыңыз бойынша имам Ахмадқа қазір тіл тигізіп жатыр. Тіпті хаким рахимахулла не деді? Әл-хаким келді де, имам Ахмад егер имам Ахмад мақтаған бір ғалымдарды келді де, әл-хакимдер не қылды? Оларды, оларға сын айтты. Бұлар мақтауға лайықсыз адамдар деді. Сөйтсе оны имам Ахмад рахимахулла оларды имам Ахмад мақтап кетті ғой десе, әл-хаким не деді? Егер имам Ахмад олардың жағдайын, біз олардың жағдайынан біз білген нәрсені білгенде мақтамас еді деді. Көрдіңіздер ме? Мақтамас еді деді. Яғни әл-хаким тіл тигізген ме сонда имам Ахмадқа? Бұлар сафиқалардан не білім жоқ, не әділдік жоқ, не ынсап жоқ, не мейірімділік жоқ, не адамгершілік, еш нәрсе қалмағанда. Субханалла. Айтып жатыр, егер сол шейх Раби, егер біздің сөзіміз шейх Рабиге тіл тигізу болса, онда әл-хаким Ахмадқа тіл тигізген екен сафиқалардың таразысы бойынша. Және кім? Шейх Раби осы жерде Ахмадқа тіл тигізіп жатыр. Сосын айтады шейх Раби сөзін жалғастырып: "Уазакка Шафиъи рахимахулла унасан ва жарахухум ахурун." Имам Шафи рахимахулла бір адамдарды мақтады дейді, басқа ғалымдар келіп сол имам Шафи мақтаған адамдарды жарх қылды, оларға сын айтты дейді. "Ва қуддима жарху хаула ил муфассар ал қайм аля маарифати ал хақиқа аля ақвали ал айма алладина заккау бинаан аля ма захара лахум." Және жарх қылған адамдардың дәлел үстінде оларға сын айтқан адамдардың сөздері сол мақталуға лайықты емес адамдарды мақтап кеткен имамдардың сөздерінен жоғары қойылды және солардың сөздері алынды дейді. Имамдардың сөздері тасталып. Неге? Өйткені олар олардың жағдайын білді. Сөйтіп жағдайын біліп, олардың жағдайына сай сын айтты. Ал имам Ахмад болсын, имам Шафи болсын, басқа имамдар болсын, адамдардың сыртқы көрінісіне қарап оларды мақтады, ал басқалар болса сол адамдарды мақтауға лайықсыз деп таныды. Ауадан алып айтмау сөзі жоқ. Олардың жағдайларын зерттеп, олардың айтқан сөздерін Құран мен Сүннеттің таразысына салып, олардың дұрыс емес екендіктерін дәлел жүзінде баяндап, имам Ахмадтың да, имам Шафидің да, басқа да имамдардың сөзі алынуға лайықсыз екенін үмбетке жеткізді. Баракалафикум. Шейх Рабидің бұл сөзі Мәджмуъ Кутуб ва Расаил ва Фатава Шейх Раби атты кітапта келтірілген. Баракалафикум. Міне, осымен осы мәселеде иншалла жеткілікті дәрежеде сафиқаларға және мутаассиптарға, қатып қалған мазхабшыларға қарсы құжат болатындай сөздер мен мәселелерді талқыладық деп үміт етеміз. Алла субхана тағала баршамызға ақиқатты ақиқат етіп көрсетуін және сол ақиқатқа еруімізді және жалғанды жалған етіп көрсетуін және сол жалғаннан сақтануымызды Алла тағала баршамызға нәсіп етсін. Алла субхана тағала жақсырақ білуші. Субханаллаһумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илайк.